Ауыл әкімдерін сайлау бұл маңызды қадам, бұл демократия. Ауыл әкімі халықпен жұмыс істейтін мемлекеттік қызметке болғандықтан оларға қойылатын талап та орында. Бұл жаңа бастама елді мекендердің еңсесін көтеруге ықпал етпек. Алдағы сайлауға қатысты қостанайлықтар осындай пікірлерін білдіріп жатыр. Выборы сельских акимов – это… Ауыл әкімдерін сайлау ел үшін маңызды бастама деп ойлаймын. Бұл жайғана саяси науқан емес, бұл міндет жүктейтін стратегиялық бастама. Сайланатын ауыл әкімдерінен жергілікті жұртшылық жоғары нәтиже күтетін аян. Тұрғындар өздері өмір сүріп жатқан елді мекен басшысын сайлауға жайғана қатысып қана қоймай, көпшілік дауыспен қабылданатын шешім үшін ортақ жауапкершілік жүгін арқылы айтындығын сезіну керек. Өйткені демократия азаматтарға құқық қана бермей, міндет те жүктейтіні мәлім. Ал ауыл әкімі болып сайланатын азаматтар үшін өздеріне көрсетілген халық сенімін ақтау зор жауапкершілік және одан асқан абырой да жоқ деп ойлаймын.